Оңай тоқыма каналына қош келіпсіздер. Бүгін біз мастер-класста осындай 6, 7, 8 жастарға арналған осындай пинетке тоқып үйренетін боламыз. Тоқылу жолы өте оңай, қарапайым, әрі сәнді. Менімен бірге болыңыздар. Бізге қажетті крючок номер 3 және де 2 түсті жіп қажет болады. Ең алдымен осылай жіпті ілдіреміз. Бұл негізгі түсіміз. Бұдан біз 50 петля көтереміз. Енді бір петля көтеріп, әрі қарата екінші тұрған петлядан тоқимыз. Соңына дейін дәл осылай жай столбик без накидамен соңына дейін тоқитын боламыз. Неке соңына дейін тоқыдым. Екінші қатар аяқталды. Бір петля көтереміз. Әр жұмыстың басталған кезінде бір петля көтеріп жұмысымызды айналдырамыз. Бірінші тұрған неке петлядан тұтастай аламыз. Одан кейінгі петлялардан, одан кейінгілерден өрілгеннің, яғни ар жағындағысындағы петлядан, жарты петлядан осылай аламыз. Мінекей. Мына өріліп тұр. Осының міне өрілген, осының мына жағынан аламыз. Тағы да міне өрілген көрініп тұр. Осының ар жағындағы жарты петлядан аламыз. Дәл осылай соңына дейін тоқимыз. Мінекей соңғы петляға келдім. Соңғы петляны тағы да тұтастай аламыз. Арт жағынан емес, түгел крючокты осылай салып, түгел алатын боламыз. Жұмыстың аяқталғанында түгел аламыз, басталғанында түгел петляны алатын боламыз. Тағы да жұмысымыз аяқталды. Енді екінші түсті, ақ түсті жібімізбен ауыстыратын боламыз. Крючокқа жіпті іліп, осылай тартып аламыз. Мына жібімізді тартамыз. Осы ақ жіптің ішінен тағы да бір петля шығарып алып, жұмысымызды айналдырамыз. Енді бағана айтқанымдай бірінші тұрған петляны тұтастай тоқитын боламыз. Келесі петлядан жарты петлядан алып, осылай соңына дейін тоқимыз. Жұмысымызды аяқтап, осы жерге келгенде соңғы петлядан тұтастай аламыз. Бір петля көтеріп, тағы тұтастай алып, әрі қарата ақты осы жерге дейін өзіміз тоқиық. Ақтан екі қатар. Неке соңғы петляны тұтастай алып, екі қатар ақпен тоқыдым. Енді ақ жібімізді қиып тастасақ болады. Негізгі түсті жібімізді крючокқа ілдіріп, осылай шығарып аламыз. Неке осылай шығарып аламыз. Тағы да бір петля көтеріп айналдырамыз. Бағана айтқанымдай бірінші тұрған петляны тұтастай тоқитын боламыз. Ал қалған петляларды жарты жағын, яғни өрілгеннің ар жағынан алып, осылай соңына дейін қайтадан тоқитын боламыз. Енді бізде мына ақ жіп әр қатар жіпті, яғни ақ жіпті қиып отыратын боламыз. Біз негізгі түсті жібімізден 3 қатар, ақтан 2 қатар, негізгі түстен 3, 2, 3, 2. Дәл осылай тоқу арқылы жұмысымызды, яғни аяқтайтын боламыз. Сіздерге міне тоқылғанын көрсетейін. Мінекей. Міне
мен 50 петля көтеріп осылай тоқыдым. Енді менде қазір метрмен көрсетейін. Бірінші тұрған, яғни өлшеп аламыз. Мінекей менің 50 петлям 23 сантиметр шықты. 4 бұрыш тоқу керекпіз біз. Мінекей. Мына жағы да 23 болу керек. Мінекей 23. 4 бұрыш тоқыдық. Ең алдымен қоспастан бұрын ақ жіптерді осылай бір-біріне байлап, оны мінекей осы ақ жіптерді бір-біріне қатты тартпаймыз. 2 рет байлап ақ жіптерді жасыратын боламыз. Міне осылай байлап аламыз. Осылай ақ жіптерді бір-біріне байлап жасырып аламыз. Одан кейін қазір осылай қосқандағы қалай болатындығын көрсетемін. Артық жіптерін жасырдым. Енді оң терісін анықтаймыз. Неке жіптерді жасырып, менің алып қойған жерім бұл теріс беті болып есептелінеді. Осы теріс беті, мынау оң беті. Енді оң бетін қойып, осылай бір-бірінің ұшына осылай тегіземіз. Мінекей. Енді маркермен белгілеп аламыз. Пинетканың бас жағын 8,5 сантиметр өлшеп аламыз. Мінекей 8,5. Осы тұсқа маркерді белгілеп қоямыз. Екі жағында алып белгілеп қоямыз. Бұл бізде пинеткамыздың бас жағы. Енді үстіңгі жағы, яғни мынау арт жағы болып есептелінеді. Қазір бұны 10 сантиметр етіп қалдыратын боламыз. Осылай ұшына қойып, мінекей 10 сантиметріміз белгілеп аламыз. Енді инемізге жібімізді өткізіп алып, бірінші пинеткамыздың бас жағын тоқитын боламыз. Бұл ұшын тасып кетеміз. Маркер басталған жерден, міне мына ұшын бірінші оңай болу үшін тоқымамыз, біреу үлкен, біреу кішкентай болып қалмау үшін бірінші осы жағынан бастап тоқитын боламыз. Екі бетінде алып, осылай тоқимыз. Неке мына жерін осылай байлап қойсаңыздар болады. Міне. Бұл, яғни түсініп отырсыздар, бұл жақта бұл табаны болып есептелінеді. Мінекей, мынау табаны түгел. Ал мынау бұл қазір тігу барысында түсінікті болады. Дәл осылай, мінекей, әр петлядан алып, осылай бір-біріне екі бетінде қосып тігіп шығамыз. Артық жіптерін қазір соңында жасырамыз. Мінекей, маркер тұрған тұсқа дейін дәл осылай әр петляны бір-біріне қосатын боламыз. Дәл осылай осы тұсқа дейін өзіміз қосып шығайық. Мінекей, маркер тұрған жерге дейін мен тігіп алдым. Маркер тұрған жерде де тіктім. Енді бұны алып тастаймыз.
Енді осылай айналдыра тігіп шығатын боламыз. Жібімізді қимаймыз. Осы жіппен мінекей маркер тұрған жіп мынау міне. Осы жерге қайтадан инені кіргізіп, ұшын аламыз осылай. Енді әр петляны осылай бір-біріне қосатын боламыз. Бұл тігіп жатқанымыз пинетканың бас жағы болып есептелінеді. Мінекей соңына дейін тіктім. Енді мына бұрышында дәл осылай тігіп алатын боламыз. Мінекей екінші жағында осылай үшбұрыштап тігіп алдым. Енді бағана мен 10 сантиметр тастаған едім. Бұл жақ киілетін болғаннан кейін, бұлай алдына түсіп тұратын болғаннан кейін, алды аяқ кіретін жағы сәл тарлау болып қалды. Өлшеп көрсем, сол үшін мен 16 сантиметр етіп алдым. Мына жағы өкшенің арт жағы, яғни аяқтың арт жағы тұратын жері. Бұл өз қалауларыңыз, егер баланың аяғынан түсіп қалады десеңіздер, мына жағын кішкене тарлау етіп тоқсаңыздар болады. Болмаса, үлкен болып тұрсын десеңіздер, дәл осылай етіп алсаңыздар да болады. Енді арт жағында дәл осылай бір-біріне қосып шығатын боламыз. Яғни бірінші тұрған петлядан екінші беттің бірінші тұрған петлясынан аламыз. Осылай қалып қойған жіппен бір-біріне мықты болу үшін байлап қоямыз. Мінекей жібімізді тартамыз. Енді келесі тұрған петлямен кейінгі тұрған петлядан осылай алып тігеміз. Мінекей мынау тұрған жіпті тігу барысында арасына қосып жіберсеңіздер де болады. Осылай. Дәл осылай соңына дейін өзіміз маркерге дейін осылай тоқып шығамыз. Маркер тұрған жерде де тігетін боламыз. Арт жағында осылай мінекей тоқып алдым. Енді бұл теріс беті, оң бетіне айналдырамыз. Мінекей бұл пинеткамыз мінекей. Міне оң бетіне айналдырғанда көрінісі осындай. Сіздерге менің мастер-классым ұнады деген ойдамын. Дәл осылай жіптің, күрчөктің размеріне қарай балаларға, үлкен кісілерге тоқсаңыздар болады. Осымен біздің мастер-классымыз аяқталды. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет.